Түркістан облысы Жетісай ауданында соңғы 6 жылда тұрғын үй кезегінде тұрған бірде-бір азаматқа пәтер берілмеген. Баспана кезегін күткендердің қатары жыл сайын артып келеді. Кезектің қысқаруымен тұрғындар жергілікті әкімдіктің жауапсыздығынан көреді. Қазір ауданда әлеуметтік осал топтағы 2000-нан аса адам үй кезегін сарыла күтіп отыр. Мұқтаж жандардың мәселесі қашан шешіледі? Тілшіміз тарқатады. Жетісай қаласының тұрғыны Гүлнар Теңізбаева көп балалы ана ретінде 2016 жылы тұрғын үй кезегіне тіркелген. Содан бер 5 жыл өтсе де баспана кезегі жылжымағанын айтады. Қазір 6 перзенті бар отбасы әр балаға төленетін жәрдемақыға пәтер жалдап, өлместің күнін көріп отыр. Себебі жолдасы да өзі де жұмыссыз. Осылайша болмашы жәрдемақы тірнектеген тіршілікке сеп болуда. Пәтер жалдап тұрам, айына 30 мың, коммуналдығын өзім төлеймін. Маған өкімет тарапынан ешқандай көмек жоқ. 4 балам оқиды, 6 бала шағам бар өзімнің. Кезекте 138-ші болып тұрмын. Үй кезегін алып атқан адам көріп атқанымыз жоқ. Ол қашан болатын кезегі, ол қашан келетін үй, ол жағы бізге белгісіз. Қазір Жетісай ауданында тұрғын үй кезегінде 1272 адам тұр. Олардың басым көпшілігі баспанаға мұқтаж көпбалалы аналар. Мәселені шешу үшін жергілікті билік өткен жылы аудан аумағынан жекелеген 88 үйді сатып алған. Алайда содан бері бір жыл уақыт өтсе де бұл баспаналар мұқтаж жандарға әлі күнге дейін берілмеген. Ол үй былтыр алынған, яғни былтыр алынған, бізге биыл беріліп отыр. Біздің мекеменің балансына. 2 айдан бері берілмеу себебі тұрғындардың бәрінің жаңағыдай квартирада тұрады, мысалы көпбалалылардың көбісі мекенжайын анық бермеу болмауына байланысты және берілген жаңағы ұялы телефон дейді ме? Ұялы телефон байланыстары да жаңағыдай болмауына байланысты. Жауаптылардың айтуынша Жетісай ауданында әлеуметтік осал топтағы азаматтарға баспана соңғы рет 2015 жылы берілген. Ол кезде 36 пәтер үлестірілген. Жұрт содан кейін баспана кезегінде тұрғандардың үйлі болған көргеніміз жоқ дейді. Тек 2 жыл бұрын ғана аудан орталығынан 80 гектар жер бөлініп, нұрлы жер бағдарламасы бойынша 200 пәтердің құрылысы басталған. Оның да қаржысы толық бөлінбепті. Бұл жерде мынау жаңағы ауызсу тартылған, жаңағы электричество тартылған. Енді осы май айынан бастап мына канализация мен газ жүйесіне қаржы бөлінейін деп отыр. 19 жылдан басталды. Екеуі, а төртеуі былтыр 20 жылдан басталды. Бірақ биыл жылдың аяғында 160 айында 300 миллион қаржы бөлінсе, қалған мына 5-еуін бітеміз деген ниеттеміз. Облыс бойынша баспана кезегінде тұрған азаматтардың жалпы саны 40 мыңнан асады. Өткен жылы Түркістанда 776 пәтер пайдалануға берілген. Ал облыс көлемінде тұрғын үй кезегінде тұрғандарға 15 үй үлестірілген. Алайда құрылысқа жауапты мамандар өткен жылы жаһандық пандемияға байланысты жұмыс күші азайып, нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша салынып жатқан үйлердің құрылысы кешеуіл дегенін айтады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы.